Сүйінші хабар. Экспо көрмесі 2017 жылы Астанада өтетін болды. Халықаралық көрмелер бюросының 152-ші бас ассамблеясында 148 елдің жасырын дауыс беру арқылы жеңіс 103 дауыс жинаған Қазақстанға бұйырды. Ал Бельгияға 44 ел дауыс берсе, біреуі қалыс қалды. Осы сын сағатта үміткер елдердің Астана мен Льеж қаласы өздерінің таныстыру бейнероликтерін ұсынды. Біздің роликте еліміздің экономикалық, әлеуметтік, мәдени даму үдерістерінің салмақты үлесі жан-жақты қамтылды. Өйткені басымдығымыз энергетика және экологияның ғаламдық маңызына ие. Әлемдік қоғамдастыққа ұзаққа бағытталған ұтымды әрі ұлы мақсат. Болашақ энергиясы тақырыбын ұсынған Қазақстан энергетикаға қатысты техника мен технологияның жаңа мүмкіндіктерін әлемге таныта отырып, мемлекеттің туристік әлеуетін арттыруға күш жұмсамақ. Бұл көрмеге қатысты бүгінгі жиында Астана қаласының әкімі Иманғали Тасмағамбетов Астана жасампаздық пен жастық шақ энергиясының айқын көрінісі екенін жеткізді. Себебі 14 жылда елордалықтардың саны 2,4%-ға еселенді. Бас қалада экспо жай көрме емес, ғылыми зерттеулер орталығына айналады. Сондықтан Астана экспо көрмесін өткізуде Қазақстан дүние жүзіне жаңа қырынан танылады, деді елорда әкімі.